Ұлттық құраманың әлемдік додадағы толағай табыстары ел мерейін үстеметті. Танымал боксшы Геннадий Головкин бокстан ұлттық құраманы Өзбекстанда өткен дүбірлі додадағы табысымен құттықтады. Қазақстан құрамасын Ташкентте өткен бокстан әлем чемпионатындағы тамаша нәтижесімен құттықтаймыз деп жазды спортшы. Инстаграм парақшасында өзінің танымал қазақстандық әнші Димаш Құдайбергенді қазақ боксшыларының фото суретін жариялап, жанкүйерлерімен құттықтады. Жеңістермен құттықтады. Мен біздің спортшыларды 4 алтын және 1 күміс медальмен құттықтағым келеді деп жазды танымал әнші.